кәсіп болсын жоғалтып алды, ата жолын не екенін дұрыс түсіндіре алмай адамды. Осы өтіп жатқандардың бәрі қазір қағиданы ұстанып жүргендер бар ма әлде жоқ па? Жоқ, енді қарасай, біздің топтан бізге келіп, өзің сияқты не қылып тамыштады, енді қазір не болатын осындай бір не үйренді, не жетті, былай тағдырларын түзеді, сөйтіп тастап кетіп жатқандар бар да қазір. Тастап кетеді. Тастап кетеді, көбісі мені жек көреді. Енді мен де өзім жындылығым өзім басыма да, мен анау болды ма, мына қағидамен жүруім керек деймін да, сенің анау сылтауың маған не қылмайды. Ертең саған да сол, анау сылтау маған жарамайды, болмаса айналайын қаша жүр деймін. Сондай сосын сонымен кеткен қалғандар көп қой, көп солай кетті. Бірақ қарасам анау сол ненің дәмін татқан нәрсе ол қалып, олар қанша дегенмен мына қазіргі мынау жүрген ана адасып жүрген небір құмалардың әлдеқайда биік тұр да. Олар өзін сақтап тұр, енді олар тағдырына жалғанып тұр, онда дүниеліктер де бар, бір қалыпты өзі біледі, аянын көріп жатыр, түсіне амал болады. Сол сияқты менің балдарым да қазір өзім балдарым, оларды неғамен алыстан бақылап отырмын. Бәрі маған айым мен олардың қылықтарын көрсетіп отыр, сұраймын, сұрап отыр, соларды жетілеп отырмын. Олар енді біреуі екі ұлым сұңқары басылған, ол соның қызметінің өзі әйтеуір бір қалыпты бала шағаларын өсіріп әйтеуір соны деп жатыр да. Ол сол болайын керек қой, адамдық керек. Оның бәріне бірден сен керемет болып жаңағы керуен шығар деген, сен балам байға дейін мен керуен шығар деген, осылардың бәрі ібілістің несі ғой, қаншама адам бақытсызған да. Мен енді естіп жатырмын, талай адамдар келеді ғой, ана бір біріне қосқан, сен анаған қосыласың соған тимейсің деп соны істеп жатқан осы аққулар екен. Ол құртып жатыр бірін бірін, талай жесірлер қазір байға тиямын бар ғой. Міне қазір жаңа кешегі сияқты үлкен кісілер міне артында мирасым жоқ дейді. Мен айттым, асықпа, сізге тиетін әйел, текті әйел бар. Міне қазір қырыққа келген, мені күйеуінен ажырасқан, бала туып бала өсіріп, бірақ енді әрі қарай оған өмір керек қой, түсініп жатыр ғой. Олар неге қайттың өмірге ұрпаққа келу керек, сонда еркектерге таза ізденіп жүрген, қызмет істеді, не істеді. Енді алла сайтты оны, сен өмірге бала деген соны бір не болатын ма, алла тағала оның несібесін береді. Кәрі сондай үлкен жастағы бұрынғы прокурор болды, бастық болды, қызмет істеді, солардың бәрі анау бәйбішелері нені меңгермек, бұрынғы ата жолын жаңағы кемпірлікті осындай болып қалды да. Енді олар өздері кәдімгі жіпсіз байланып тұр да, шыға алмай тұр сонан неден. Міне қазақ қой, солардың ұрпақ енді шықса болашақ қара қазақтың тегін жалғастырады. Енді нағыз өмірге ұрпақ, таза ұрпақ алатын уақытта бәйбішелер анандай дұрыс тамақ ішпейді. Енді ол енді тоқал алайын десе, ал сондай не қылайын десе, ондар айтады, сенің ана пенсияң аз дейді, анау дейді, мынау дейді, әйел айтады, мені қартып ал дейді, дүниелік немен байлап қояды да. Ал оны құдай асырайды дегенге ондай жоқ. Сен алланың жолында іздеп намазыңды оқы, ана кісілердің ертең қасиеті ашылады, солай отырып бір жерге барып бір әулиенің басын шырақшы болып отырса, болса сол жердің бір несін басқарса да, ол енді өмір бойы қызмет істеп кетеді да, қашан өлгенше. Бұл алланың жолында қызмет деген, сен оның жасыңа қарамайды ғой. Мысалы маған өмір бойы өлгенше алла тағала маңды менің жалақымды төлейді деп отырады да. Мен осы аманаттан ақтап шықсам, мен жалақым алладан, мен солай айтқан құранда тұрған жалақым алла, мен жалақым алладан, мен аш қылмайды қазір. Енді оны құдайдың өзі солай асырайтыны қазір осы немен көрініп жатыр. Мен қатым құранды, құранның беделін арттыру керек қалайда. Қазір құран беделін мына басқап басып саған, құран жаттап алсаң болды, ана арабша түсініп алсаң болды, ол емес. Құран білесің, құран беделдігі не? Мен сендерге құраннан шипа рахмет сүремін деген ғой. Сен құран арқылы сен шипа рахметін көрсет. Міне шипа мына саған құран арқылы, көрдің ба? Жалғанып тұр. Яғни мен де құран тұрып оқыдым, соның бәрін ұғындым, бойым тазарттым, өрісім бәрі құран. Енді сол құран арқылы сен ата-аналар бар, саған тазарып кіріп жатыр. Міне шипа. Бұл бұрында екінші жағынан енді құдайдың өзі жәрдем беріп жатыр да. Кеше мынау біреу қалқамамды мен жатырмын дейді, тамағымнан қан кетіп жатыр, аға сізді ютубтен көрдім, соны тауып алдым, енді мен не істейін дейді, құраннан сұрасам құрбандық түсті. Былай деп едім, енді мен оған қалай жәрдем беремін? Қырқы ясенмен дем салу керек деп тұр, сонда анау жазылады дейді. Анау асып сосын енді айттым, айналайын, сен бір ақ несі барың, сен ата жолына 21 мың күйеуің айт, ана құрбандық салсын дедім да. Құрбандық салсын, сосын мен ана қатын шығарды маған тізім бер деп. Мен қытайдан келген қазақ едім, мейлі қандай болсын есіме түсір, шешем ана жақта еді, сонан сөйтіп өйтіп күйеуім ұйғыр еді дейді. Маған бәрібір, бұл мұсылман ғой. Сөйтті енді сол анық мен қатын құран шығарып енді соны тілек тілеп отырмын да. Енді қарасам бір екі күннен кейін сұраймын, алла тағала шипасын береді. Сонда оған құдай береді шипасын, әйтпесем мен қайда? Ол астанада, ол алматыда. Күні алла тағала соның ниеті ғой. Сонда алла тағала маған жалақымды осылай беріп отыр да, оны құдайым деп отыр. Осы енді құранның құдіретін осылай көрсету керек ата жолында. Бұны жалғыз мен ғана емес, кез келген анау осы ақбақшылық меңгерген еркек осыны жасау керек.
Сонда кені арабтардың өзіне біз сонда беремін зардап та. Біз алысты отырып, енді осыны кейіннен тағы ойладым, осы мен қазір осы неге бастап біліне болдым. Мен осын бастаған, сендер мұны әрі қарай жалғастыру, сендер асауларың керек. Мысалы осы мен тіптен Түркиядағы тәжірибе жасап қойған. Түркияда ауырып жатқан адамға дем салуға болады, Құран хақымы арқылы. Міне. Анау Москвада тұрғанға дем салуға болады. Қай жерде болсын, Құран хақымы арқылы дем салуға болады дегенді, орта арқылы болады. Міне, бедел деген. Міне, Құранның беделі. Бұдан не, сонда Москаптың несі тарылып қала ма? Бұдан ана тарихатта құлақ бау қарсы ол айнып келді Құранның беделіне ғой соны неге біз қол бірден меңгермейміз осыдан көрінді ақымақтықпен қайда жатыр енді қазір айтады біздің зікірдің керемет дейді сен зікірдің келетін болса сол сен зікір алқы сен шипа сол Құран ғой зікір деген сен алған Құран арқылы сен еске аласың ана зікір арқылы сен енді шипа бер осындай сен зікір арқылы енді анау жұрттың анау несін рахметін Аллаға жалға рахметіне түс көрсін рахмет деген түс аян ғой енді аянда Алланың рахметі аянда тұр міне қазір енді құдай қаласа бір өкпінде сен енді аян көресің міне рахмет деген соны шипа әуел шипа деп сосын рахметіне жалғадады енді рахмет деген сол сен аяннан жоға түсті ма саған біреуді көрсетті ме мынаған үйленесің деп болды ол үкім түскен сен дұрыс болатын болсаң ертең отбасыңда дұрыс болады бақыт деген сол мінекей бақыт деген отбасынан басталады тағы бір сұрақ мысалы анда мен өз әрбаптарыма құран хатым шығардым дұрыс па иә енді мен мынау әулиелерге құран хатым шығару болады ғой сен өзің кім деп өзің ниеттенесің соның бәріне болады да құран хатым арқылы сен соған нер бересің қуат бересің анық мысалы енді түптен ойлайды мына бір осында бір келіп жүрген біреу бар сол айтады біздің апамыз бар дейді туысқан дейді да өзінің сол дейді бізге білмеймін дейді біз жек көреді неше түрлі дұға жасайды не жасайды дейді да мен айттым соның төте жолы бар дедім да сен бәрін бір атадан тарағандыңдар ғой сен алда дедім құрбандықты ана өткізде сен құран хатым шығара салсай соған дедім болды қалған рух дәрес дейді қалған рет дейді ешқандай нені көреді десем ана оны түсінбейді ана орысша өскен ғой көрдің ба енді біреулер айтады менің дейді осындай ата жолында жүрмін бір аққулар аққу азғырып мен күйеуімді сондай өзіне неше түрлі батап мені не қылып арамызды ажырататын болды дейді да сөйтіп жатыр дейді енді анау да дейді мен оған сенбейді дейді күйеуім ана неше түрлі батап береді ана өтірік батап күйеуін азғырып жатыр да сенің әйелің мынандай мынандай мен айттым оңай ғой деймін ертең күйеуің екеуің оған келсіңдер де ата жолына неңдер қатым шығардың болды қалған әруақтар еді дейді кімді қандай келетінін көрсетеді міне сонда бұл қару ғой тұрған кез келген нәрсеге мысалы егер не қылатын болса мен енді қатын шығамын мысалы не маған түседі егер де мына ел биліктен біреуден шабуыл тұр ғой тұрғ бұлардың бәрі аңдып отыр ғой өйткені оларға тиімсіз ғой қазір қазақтың тегінің осындай көтерілгені сөйтіп ол көтерілсе өйткені олардың мынау тұрған кешегі қателіктері бүгін философияның бәрі құлап болады сондықтан қазір отырған мына философтарға психологтарға отырған бүкіл анау тұрған ақпараттың басының бәрін отырған сенің мынандай ақылды болып сенің жетілгенің тиімсіз оларға оны пер жеткізіп барып отыр да ана қара кенжебай анандай болып жатыр әшейін арқылып ешқандай білім жоқ неге ол ертең сендердің де артық даналықты меңгерейін деп жатыр дейді сосын қалай да олар не жасауға тұсады да осылай істетеді солай сондықтан не істейді маған дереу хабар береді пәленшеге құран бағытша деп мен қазір қанша жыл болды айтып жүрмін мынау кімге назарбаев мен әбішке құран бағыштап жүрмін демек оған маған елбасы жағынан қауіп жоқ қанша мен оны сынап неғылғанмен де қауіп жоқ өйткені оның атаның әруағы айналып келгенде мені құраннан қуат алып жатыр сосын оған сепкізіп жетті әруағы сондай кез келген нәрсені сонда қазақта таспен атқанда аспен ат деген сол сен құраннан асып қой біз осыны енді сосын тәжірибеден біз көбейтетін болсақ соның бәрі бірте бірте бұл құранның беделі көрінеді құран құрып бүкіл арабтардың өз инвестицияны бізге салмай ма біз осы арқылы міне қысымның осы құдайдың хақтығын біздің дәлелдейтін болсақ біздің ұрпақтарымыз ертең бақытты өмір сүрмей ма көрдің ба әділдік те бәрі де ол жемқорлық та өзін өзі жоғалып кетеді да аруақтардың батасын алып берсін таза ана осы тұрған барлығына неге салып қой ютубқа салып қой ана жақсыбеков пәленге түгенге деп солар ақымақ емес қой тыңдайды ғой енді соны орындамайтын кезде таяқ жегім келеді түсіне қояды олар біздерден гөрі оны оған ескереді талайлар ізденіп жатыр неге сөйтіп біз батаны сөйтіп не қылмаймыз бірақ оның батаның не қылатынын бүлдіруші айналып келгенде ауылдың басында жүрген анау мәдинадан бастап сандуғаш солар бүлдіріп жатыр оларды өйткен себебі оларда қазір бұрынғы жинап алған бедел бар халық соларға сенеді кезінде солар арқылы көтерілді енді ол тоқберген айтты деген тоқберген кім ол шамалақ топтың ішінде жүрді да ол қома кезінде ауылға қарсы шыққан дейді да сондай тастап жібереді
я болмаса бір мен туралы ол деген қатын құмар деп не қылып жібереді, болды. Сосын ана тұрған еркек байғұс онда ана қатындық мінезін неғып қойған, ол ана өзінің несіне сенбейді, ол ана естігенге сене салады да, ана естігенді солай ма деп қорқып кетеді. А еркектік мінез маған сол ана пәлен қатын құмар, онда тұрған не бар деймін да, ол еркек екен деймін, тек ол соған тиілсе болды. Соны абай атамыз көрсеткен ғой, міне абай атамыз соны жазып кеткен. Мақсұт деген болыпты бір қалада, сосын бір күні айтты, мен енді ел танимын деп сөйтіп қаладан шықса бір шалды екі жігіт сауып жатыр екен, алып та қылышпен екеуін шауып тастапты. Шалды неге сабайсыңдар деп, сонда шал айтты, мен қадырмын депті, сен сына бердің, енді сен мына еңбегіңнің жемісін беремін. Ана пәлен деген бейіттің басына келген ғой, барса сонда бір ағаш өсіп келді, ағаш үш түрлі жеміс тұр дейді, қызыл, сары, ақ деп. Сосын айтты, мына үш жемістің біреуін ғана ал депті, ақты алсаң сен өткен ақылды болмайды депті да, бұл өмірде депті. Анау сарыны алсаң сен өткен бай болмайды депті, қызылды алсаң әйелдердің бәрі сені жақсы көреді депті да. Сосын тұрып та, жоқ онда мен қызылды алайын депті. Сосын айтты, ай сен неге қызылды алдың депті. Сонда айтты, егер дейді мен ақталып ақылды болсам депті, онда дейді менің ақылымды тыңдайтын адам қалмайды депті, жалғыз қалам ғой депті. Міне яссауи бабамыздың жерге кіргені, шәкәрім атаның тауырлап кеткені сол ақтың жемісін алғаннан ғой. Міне ақ жем, мен ақтың жемісін алдым, мен де дәуіш болып кеттім да, отбасыма жолым. Өйткені енді ана жерде өмір сүре алмаймын да, балаларымның көзқарасы мынандай, әйелдің көзқарасы мынандай, қасымдағы шәкірттердің көзқарасы бар, мен қай жаққа барамын? Мен енді ол тауға барып тығыла алмаймын. Амал жоқ, танымайтын жерге қашу керек болды, танымайтын жерге келіп әйтеуір бұл жерде танып неғып қалды, енді келтірмеймін, амал жоқ. Түптен болмаса бұл жерден де кетіп қалуым мүмкін да мен. Өйткені неге, мен ақ жеміс жегенімді, мен айтып жатқан нәрсені құдай маған соны беріп жатыр ғой, енді оны көп адам түсіне қоймайды. Міне енді дейді сарыны алсам деген өгіздік мен қасымда деп, ой ана мақсұттан алам деген ана ылғи нелер мен көбейтпеймін ба деген, мен амал жоқ беремін деген да, еңбексіздерді. Міне қазір ол мына елбасының таңған сары жемісті алды дүниені, енді елбасының қасында ылғи жемқор да бар деген жұмыс істемейтін кәдімгі нелердің бәрі, сол бәрі ел билікті деп жиналды, бәріміз осы Назарбаев сияқты боламыз деген. Міне сары жемістің несі. Енді қызылды алсам деген, қызылды алсам деген мен өзім нәпсіме ие болып тұрсам, мені кімнің анау тұрған патшаның да деп әйелі бар емес па? Сол айтты, ей мақсұтқа сен көмектессей, ол деген ол жақсы азамат деп айтса деп деген ғой. Міне соны мінекі абай атамыз астанып тұрып неғып қой, міне сол қызыл жемісін жеп, бірақ ақырында халықтың бәрі мас болып осындай жағдайға жеткен әйелдердің азығындығы, міне ата жолының несі қайырып отырсың. Бізге сол қызыл жеміс берді, қызыл жеміс арқылы біз енді аққуларды ғой көбі бастап келді, біз осындай ақырында сол жынды суды ішіп бүкіл кәдімгі масқа айналдық та. Бұл жерде үшеуін де алу керек енді, үшеуін де алып ұстап тұратын еркектер. Неге сонда аққулар көбейіп кеткен, неге сұңқарлар көбейіп кеткен? Қара ғой, бұл айналып келгенде жерден келетін ақпарат, ана бата деген алланың үні, сары нұрмен, сары қарын бәйбіше дейді, не бұл әйелдерге тән қуат, көрдің ба? Әйелдер жанды, әйелдің жаңағы жәннат әйелдердің табан астында ғой, мына көп әйелдердің бәрі тез жаланады қазір, мына еркек қараған, еркектің аяғында перде тұр, еркек рух жынмен байланысты, ол анаған жету үшін біз әйел арқылы ғана жетеміз. Есесіне біз жынымыз тазартса, біз көктен тікелей ақпарат аламыз, бізге көктен келеді да. Не қыламын, өзі бір қуат дейді, сен жер адамдар мен жындар өтерік болсам да, адамдар мен жындар деген жындар тобы, өтер болсаң көктен өтіңдер, өте алмайсыңдар, бірақ қуатпен, яғни жын мен адам бірігіп сен жындылықты меңгеріп бір қуатқа айналдырып кісіліппен өтесің деген ғой, кісімен өтесің. Сонда еркек ғана тән, сондықтан енді ол, бірақ сол еркек басқарып тұру керек. Ата жолы сол ғой, ағыл бастады ғой, еркек бастады, әйел бастаған жоқ. Ағыл деп оның бәрі құлады ғой, ағыл бастады, жемісін берді, бірақ енді соны ана әйелдер осының бәрін жеткізуші болды ғой. Алыста әйелдердің бар бұрынғы ана кекшіл тәкәппар не оқыған сол мінездерін шариғат тастады да, біздің енді еркектердің бәрі бұған жетілмей қалдық. Ана баталып берген аққуды біз ақылды деп ойладық та, ол өзі соны тауып жүр деп.
ана қорқатын болды, ана бір не сойып салатын болса, оны не қылды? Соны Ибліс пайдаланды, ананың шариғатты меңгермейтін Ибліс пайдаланды, ананың енді Ибліс аққулардың беделін көтерді. Бұл жерде Ибліс көтерді аққулардың беделін. Біз соны аруақтар көтерді деді. Аруақтар емес, бұны Ибліс көтерді. Ибліс қалай көтерді? Аналықта сен мысалы істеген қателің бар. Өттім. Бір зина жасадың тағдырында, басқа бірдеңе жасадың, соның бәрі алып та Ибліс әкеп алдынан тастап жібереді да, ақуға салып жібереді. Ол сойып салады сені. Пәлен қылғанда сөйткенсің, сөйткенсің деп өйткен. Бітті ғой енді, сен қорқасың сен одан да. Табыр емемді ғой. Өйткені біздің ана орның артық қуыс дейді, орнымыз көп қой, қуыс қой. Сөйтіп қорқып жүрдік. Ана аққудың алдына енді сол маған жақсы ма, енді қарасаң, ол аққу көңілді қылып, оған ұнаса, ол аққуға, ол саған ана деп атан шығармайды. Көрдің бе? Біз соны ақымақ, соны түсінбей, мен соны іздеп жүрмін. Неге ол? Сонда құдайдың әділеттілігі қайда деген мен іште сау болды да. Неге мен ана аққуға жақсы, маған жақсы аруақтар бата беру керек? Егер ол аққу мені жек көрсе, неге жек көру керек деп? Осы дұрыс емес, тексеру керек деп менде сондай ой болды да. Міне, мен жындылығым сондай болды да. Қаймай жүріп, әдейі аққудың ашуына тиіп, не бата берер екен деп. Өтірік бір нелерді ана ақпаратты өтірік емес, оның өмірінде оның ақпараттарды әдейі тастаймын да, қасында жігіттерді қарашы қазір батаға жанады деп. Батаға шығарған кезде ана сылт-сылт күле бастайды да. Мен сонда әдіс болдым. Оны білетті сосын не тоқ бірінің бата тексереді. Көбісін маған бата берді қашады. Соны ана Қызылордада сөйтіп жүрген кезде аян көрсетті. Енді мен білмеймін ғой соны. Аян көрсетті де, мен ауылдың алдына барған екем, күздік мынадай былғары киім киіп алыппын. Көрік дейді ғой енді соны. Сонда киіп алғаным қысқа шолақ. Сөйтті ауылға мен жүрек аштыруға келдім десем, ақырында бұрып та сенің оныңды жүрегің мөлтті ғой, бәрі шығып кетті деді ба, шыға берді. Тағы сыртқа шығып тұрмын да, қалай болды? Қаяқта ол деп жүрегім тыңдап тұр екен да. Сосын мен оны білмеймін ғой енді оны. Сөйтсем ол мен де анау алла тағаладан ол неған тылсым арқылы жүрегімді ашылған деген не жоқ қой тылсым арқылы. Мен енді соны қыздарға айттым арқылы. Мен осындай осындай көреді. Күзде ма мен ашылатын шығармын деймін. Шу ете қалды. Онда деп бәріміз мына батаны тастаймыз деп. Егер сіз батаға жабаңыз, бұл қоямыз деп. Сонда не шықты да бір? Мен әйелімді айтамын, сен тұрған жерде мен бата шығармаймын дейтін да. Сосын не едім, әйелім жүрегі ашылды, содан сен тұрған жерде бар. Сосын тастадым, бір айға кеттім Қызылордаға. Мен әйелім батаға шықтым. Сосын сұрақ қоямын. Мен әйелімді көрдіңдер ме бесін? Иә, көзін жұмып алып бата берді, оны қайтуға болады екен деп. Ана біледі ғой менің жағдайым, мен қарамаймын, бір қатесін табылған бұл жеткізем жұрттың көзінше деп. Сосын мен көзімше қарадым. Мен сөйтсем соның бәрі алла тағала маған берген өзі менің кереметтігіме сөйтіп ананы соны іздеуге неге алла тағала маған сол күш қуат ана сезді арттырып қойған екен да, ана жындылығыма қуатты қосып қойған, соны пайдаланып мен сөйтіп жұрттың бәріне жындатамын. Қай жерде сосын ана кәдімгі тоқ берген қыдырғыш деген не, ол қай жерде жесір әйел болса соның мен тауып аламын сол орданы. Сөйтіп соны барамын да ана азғырамын ғой, сен ана бәріне қыл, ана Қызылордаға жүр, мен саған үйде неде бәрін тауып беремін деп. Мен ойым қалай да бір аққуды Қызылордаға жеткізіп алды да. Сөйтіп жүйтіп жүріп, сөйтсем мен жұртқаны Ақтау жолыға әйгілі болып кеттім да. Тоқ берген жесір көрсе болды, соған қалмайды. Айналып келгенде ол енді ол ішкі саясат қой. Сөйтіп жүрінде бір жесір әйелді Тараздан екен, ақыры Қызылордаға алып бардым да соны. Бір қыз бар, сол ана Қызылордан бәрі жынды деп қалды ғой сол жерде. Үй алды, не қылды, жан болған. Сол көтеріп берді. Аққу шығарып алды. Қызылордан мен көтердім. Қаланың өзінде. Иә? Қызылордан сөйтіп бір ұшақ қуып шығарып алдым, ауылдан өткізіп алдым. Қазір онда сол жалған тұрғындар бар да? Иә. Жалған. Қызылорда үшеу емес, Қызылорда онан кейін 80-90-дай ашылды ғой. Соның ішінен қазір Қызылордан қазір екі ақ қуып тұр ғой менді. Қанша мақұлдадым иә? Осы бізге жалған тұр қазір. Екі орда тұр. Алматыда бар. Алматыда кәдімгі әзір жалғанып тұрған біреу ғана. Осы Астанада біреу сосын да? Иә, Астанада бұл жерде не үшеу етті, екеу қалып тұр қазір. Екеу болды. Негізі төртеу болған. Кетті болып, ана шынамайды да. Сосын енді оның айналып келген арғы жағына сөз сынақ та, біреу біледі да айтты, ой анау ой мынау дейді. Бұл адамның мысалы қазір бұның көзі түсінбейді, мына жындылар келеді. Сен жындылармен жындыса сөйлеспесең, сен ол сені түсінбейді. Мына мен талай не қылдым да, анау айтады, боғауыз айтады, зинаны айтады, нені айтады, мен өйткенмен бір әйелмен былай болғанмын деп, сосын мен де өтірік таны иә деп отырамын да, ананың көңіліне өткен шынын айтқызу керек та, ананың сеніміне кіру керек, сеніне кірмесе шықпайды, ана алдап тұрмын да мен сөйтіп. Сосын анау неше түрлі әртіс болады да, сол әртіспен сөйлеймін, мен соны үйреніп қалғанмын ғой. Ана жынды келсе соның үрейіне түсе саламын да, әртіс болмасам тағы болмайды. Сол сөзімді жұрт шынға қабылдайды екен.
Мысалы бір әйел анау тұрған шайтан, оны алдап салмайсың да, оны қалайда атау жолына келтіру керек, мен оны тоқалы қылатын боламын, неше түрлі сөздерді айтамын, сен кел, ана құдықтан со әлбере бәтінен өтсең болды, сен ақшаңды берем, бүйтемді, әбденгі не қаламды, соны сеніп не қаламды, анадан таза есін жиғандан кейін түсінеді. Мынанда қаңған екен, алдап екен ғой, ол бірақ дұрыс қолдау деп. Мұны ол сол ғой, мына ана оны сол мас қой, баланы сөйтіп алдамасаң сен балаға қалай не боласың? Сондықтан сол сөздерін кейде соны жайып кетеді екен ғой халық. Тоқ берген сондай деп. Шында оны бірақ енді оны жасамасаң болмайды. Енді батады ашық айтады ғой. Сен алдасаң да арбасаң да ананы құтқар жеткіз дейді. Құтқару керек ана сондықтан. Сондықтан еркектер сондай болу керек та. Қорқудың қажеті жоқ, мен әңгіме дейді екен мен деп. Ана жынға қарсы тұру үшін, жын мен өрсін, соған өрсін, сен өзің сондай болу керек та. Анадан да отқан қу болуың керек. Анау неше түрін айтпаса, мен сонда таң алдында кешке көтерді. Көбінесе таң алдынан деймін да, баяғы ана сеніне кіріп алғанмын ғой, сол кезде шынын айтады да. Наркотиктен не қылатын болса, кіммен наша шеккенін, қандайымен болғанын, соның бәрін жайып салады. Сөйлейді шынында. Сөйлетіп аласың, анау бәрін әшкере болды ма, енді қамшыларың анау өзіңе шығып кетеді да. Анау оны сөйлетпесең, сеніне кіріп шықпайды. Әйел адам болса, зина жасағанын айтады, не болғанын, қалай болғанын, соны қалай сөйлету керек та. Олсын сен соған арада бір ғашықтық па деген байлап қоясың да өтірік мен. Мына бұл да соны өттік қой. Орда келген ана сені құсып түсіп не қылатқан сен қатын қылады дейсің ғой оны. Бірақ мен соны ой сені осыдан жазып кетсем, ай сені осыдан әзілдеймін да, сен жақсы әйел боласың өзі, түбі сені осыдан не қылу керек деп сөйлеп алдай. Соған қарқ ете қалады дейсің де, ана ішіндегі шынын айтады. Көрдің ба? Шынын айтты ма болды, анау жерге барды. Мына ол да бір тәсіл ғой. Мен бұны көпке айта бермеймін да, бірақ саған айтып отырмын, еркек болғасын. Ол тәсіл. Сөйтіп ана түптен керемет ақыл деген әйелдің өзіне сен ана амал қылмасаң, ол ана отырғаннан перілікке жалғанып кетеді да. Соны әр адамға әртүрлі бір не керек. Бірақ мен осы бүкіл ол ақбұландармен тәрбие алмаймын ғой. Ішінде не олар ертең керемет болып кемпірлікті нені меңгергеннен кейін ол сенің оның неңді қажет етпейді. Қайта өзі сол еркектерді тәрбиелейтін аналық қасиет меңгереді да, ал сол аналық қасиетке жеткенше бәрібір ол пейілінің қақпанында тұрады. Маған біреу сұрақ қояды да, біз өмір бойы онда пейілінен жүр. Сен аналықты меңгер, аналық меңгеріне құдай саған қорғанды деді. Сен атеист бол, ұрықтың меңгер, құдай саған қорғансын. Құдай сен қорғансын деп, сен пейілінің әбілсінің ықпалынан ешқашан құтылмайсың, оның бәрі өтірік, мен тақуа болып, мен жеңдім деген жеңе алмайсың оны. Тірі жүрген кезде біз бәрі білмей істеген күнәлеріміз көп та, тағдырымызда тұрған күнәлер, бостық бар тағдырымызда, бәрімізді құлатады. Міне сондықтан осыны халық ана нелерге атаурын түсіндіру керек. Қазіргі аналықтың бар не жас жігіттер бар да, бірақ анау өзі жас, жас деген үлкендікке құмар ғой. Сөйтіп ана сұңқарлық қасиет меңгергеннен кейін жұртқа ақыл айтып, үлкендер ақыл бата беріп, бәріне ғанан кейін әбілес соны тәкәппар көрсетіп қойғанда, қазір осыларына сүйіндік не дегенде, ол ана бастық болып жүрген ұнайды, ол сонан түсіп қалғанда қорқады да, сондай жастар көп та. Ей, ертең өзің алдыңда өмір тұрып жүрсің, сен ақсақалдық жасқа жетесің, бірақ қазіргі жастар сен төменді үйрен дегенде, ұлық болсаң кіші, сен кішіктікті үйрен, қазірсің тәрбиені ғой, оның бәрі қашады. Мен қанша дегенмен жасым бар ғой, солар келіп ақыл сұрап тұрмын, мен ғой мен көмектесем ғой. Талайды да осында келгенде айттым. Айналайын, мені ұмытып қойшы, мен сені танымаймын, бірақ сен мына біздің немді үйреніп кетші, сен қамшын нені. Сосын өзің амал қыла бер деп. Жоқ, бәрі шетінен бір бастық құмар, бір кәдімгі тақтан сұхбатын сияқты болады. Шәкірттеріңіз ғой да, сонда қамшы істеп қарап енді шәкірттер қамшы не болады, бірақ сол қамшының өзгеріп кеткенін олар түсініп жатқан жоқ қой. Қамшының қағидасы өзгеріп кетті. Қазір сен ана кез келген жерден қамшы алмайсың, оның бәрі несі жоқ мына ғой. Міне мен жасап жатқан қамшымда да тұр. Сен осы қамшы үйрен деп неде жүр бұл? Қамшы үйрен де мен біреуге үйретуім керек, соны бере алатындар болады ғой. Олсын сен қамшыны, сен мысалы қамшы үйрену үшін сен ақбасылық меңгеруің керек. Сен сол қамшының қасиетін пайдалану керек. Сонда ғана қонады. Сонда сен қолыңда қуат болады, сен ұстаған қамшыңда сенің меңгерген қасиетің тұрады. Қамшының өзінде сол солай жалғайды ғой. Ол тұрған сен иісін қалу керек, жалғану керек. Сізден шыққан қазір бар ма сондай шәкірттер? Қазір бар ғой, тек қана қазіргі нақты осы бүгінгі дәрежеге сай жұмыс істей алатын құлорда бір ғана жігіт бар, Ержан деген. Енді анау кім не болсын, тағы Алматыдан бір жігіт дайындалып жатыр, ол да қуаныштап қалады, құдай қаласа оның да несі дұрыс енді. Әзірге білмеймін енді, бірақ айта алмаймын оны. Сосын ана семейдегі ана бір сұңқар
оған да біраз қарасам, енді несі келет, мен енді бір жағынан танимын да, қанша келет, не бір спортпен айналысып, олардың бәрі көз спортсмендер болды, бірақ ана төзімді етті шынықтыру керек. Қазір мына ана кім деген құтырда ұстаған жігіттің өзінде кемшілігі не, мына бала кезінен ауыр еңбек істемей, біз ауыр еңбек істедік қой, мына бақсылыққа етті шынықтыру керек, талап ауыр еңбек, ана қуатты көп бөлу керек та, еттен қуатты бөлу, мына бақсылық деген сол ғой, ет арқылы өтеді қуат, сол қуатқа ана көп адам деген кезде тіл садақтап құлап қалады, қанша мықтымды. Мысалы Головкиннің өзі ол жұдырығында несінде ғана тұрды, егер соны қамшыға не қылатын болса, ол қамшыға қылатын болса құлап қалады тіл садақтап. Бір он қатынды қамшылап ана қуатын алсыншы, өйткені құлап қалады. Ол ана спортқа түйе жығатын палуандар ма, ол бұл басқа, бұл онан биік тұр. Кез келген түйе жығатын палуанды сен сөзбен ақ андаймен құлатуға болады да, бақсылық болса. Кезінде болды. Түйе жықшада ол может. Біздің ашуларымыз соның мүмкін ғой. Соның ғой, сол біздің аталарымыз сол бақсылықтың. Бақсылық деген ол сенің ана әскерің ғой. Сенің сөзің қуатты болу керек. Сенің алланың өтетін ана сен тұрған сен көзгілдіріксің. Алланың өтетін нұры көпірі өтетіндей дәрежеде болу керек та. Соған жанып кетпей. Бір шәкіртім соған жанып кетті ана нұрға. Ол да қамшыдап жүреді, ол неге кетіп қалды. Енді сол бұрынғы ескі шәкірттер бар, біраз шәкірттер бар тәрбиені. Бірақ олардың бәрін енді қайттан тәрбиелеу керек. Олардың өзін тазарту керек. Олар ана мақтанға кіріп кетті, өздері ешкімге қамшы алмайды, біз осылай жүре береміз деді, айналып келгенде ол қазір қара қатты ауыстырушы болады. Міне қазір абай болу керек, мына қара қатты ауыстырушылар көбейді. Мен қамшыдадым дейді да, қазір соны сұрайын, мысалы кез келген қамшыдан тамақ қалай жейсің деп сұрасаң, мысалы әйелің қамшылайды да, әйелінің қолынан тамақ жей беретін болса, онда жоқ онда. Солай тексеруге болады да. Сен әйелді ана қамшыда қолынан тамақ шықты. Егер ішіңде құс болса, онда сенде жоқ. Солай жүріп тексеруге болады. Оны қорқудың қажеті жоқ. Бір кішкентай бір нені алды, ішіп көр. Көп ішпе үлкен. Ішіп көр. Егер де сонан сен неғылмайтын болсаң, онда ауырмасаң, онда абай бол деген сөз. Кейбірде енді негізі дұғаларға барып қаласыз, кісіге айтады мысалы. Сол кезде уже жан намазда болып, просто тамақ ішпей кетіп қалу болады да. Иә, оның мен осындай басыма тиді сынақ. Енді қандай шақырады, туысқандар бар, анау бәрі ренжиді. Сосын дейтін мен ана үш жыл ма сондай күні түні осы былай жыл бойы ораза ұстадым, күнде оразамын да. Сосын ана мені танитындар бар, сол үш жылдың үстінде қалыптасып болды. Мен содан кейін оразаны үзгеннің өзінде, а сіз оразасыз ғой деп айта саламын. Ал енді бір не болатын болса, күні бұрын мен 3-4 күн бұрын оразаны бастап кетемін да, амал жоқ сосын барған кезде, оны ешкім менің оразамды бұза алмайды да, оған өзіне ұстап сосын, сен не жеп тұрсың деп. Сосын тағы бір жағдай болды, мына бір жиен ініміз қайтыс болды, енді сол кезде нағыз оразаны кеп жүрттің бәрі. Ауыз ашады, бәрі сол үйін ауыз ашып жатырды, мен айтамын, жоқ, мен алға бастырып тұрмын, мен үйге барып ауыз ашып келемін десем, бәрі ана бір жездем ренжиді да, өй тамақ тұр, не тұр енді, бірге ауыз ашайық та деп, жоқ, болмайды мен үйден, сосын айтты, сіздікі дұрыс емес деді да, мына не деп, мен шешем өлді деді, бір ауызынан дейін ауыз деген жоқсын, қанша шақырдым деді. Енді мынау өзің мынау інің деді мынау жиен інің, ол қайтыс болды, тағы осындай не болды. Сосын мен тұрып айттым, жәке дедім, мен аурумын ғой дедім да. Қасымда отырған кәдімгідей тұрмын, мен аурумын ғой дедім да. Сен ауруға не айтып тұрсың дедім, соны түу етті, бұрып та кетті. Болды міне сөйтті, сол Құранда тұр ғой, есіме түсті ғой, Ибраһим пайғамбар жұлдызға қарап, мен аурумын деді сосын жұрттың бәріне. Соны айттым да, мен аурумын деп ішінде. Осындай аурумын мен ішінде, ауруға ұшырадым деп. Алланың бәрі айып кетті да ол. Мен бір жындым деген сияқты мен ауырмын ғой дедім де қойдым. Қайтесің мен деп. Міне осыдан өту керек. Сен жұрт сені сөйтіп не қылуың керек. Сен жынды атау керек. Сондықтан қазір енді сол саған енді ана тамақ бастадың ба? Өзің деп жүрдің ба? Енді сенде оған ана қарын бәрін тартылғаннан кейін болды енді. Жалпы мүмкін емес. Ал бірақ өзіңді ана бір рет құсасың, бір рет не қыласың, ішің кетеді, тағы да қолмен ішіп алсаң, ол ішке байланып алады. Болды. Енді сен дәм сезуіңнен жоғалып кетеді. Олай десем сен. Сен дәм сезуіңді ұмытсаң дейді. Сондықтан дәм сезудің жанмен байланысты ғой. Алты дәм сезу қалыптасу керек. Сен тіптен ана шайыңды дәмін білесің да, біреу ұстап тұрғанда мысалы біреу не болса дәрі қолымда несі бар ұстап қалса, мен шайдың дәмін білемін. Сондықтан мен қазір кесемді өзім не қыламын, өзіме бөлек тамақ не қыламын. Мен ешқашан мүмкін емес та. Қазір осы анау тұрған аққулар кәдімгі таза қамшыны өткен, олардың қолынан мен әлі тамақ іше алмаймын. Қосылмайды, көремін, тексеріп кейін.
көбейген жоқ. Бұрын болды ортамызда 3-4 әйелдің қолынан мен тамақ жедім дедім. Еркін отыратын болдық. Табақтың басында, дастархан басында отырып тамақ жедім дәрежеге жеттік. Бірақ соның бәрін ажыратып алды. Оның бәрі не болды? Анама сол келді, Ибіліс мойнынан ұстады, мен әйелімнен ұстады, келімнен ұстады. Енді кісі көзіне мен ренжідім мен. Сөйтсем осы сынақ маған қайда дұрыс екен ғой. Мына сынақтың өзі Алланың берген рахметі екен де. Мен ана кейіннен өзім байқадым, кейіннен 3 рет 4 рет бардым. Енді әйеліме қайт, сен сезімге бөлініп кеттің де, сонда да қайтпады да. Сонда қарасам анау кейін біле шолақ жеңмен жүреді де, ұстап кеткен шайнекті мен шайды өзі қойып қойған газге. Өзіме сол ұстап кеткенде маған салып тұрады жу деп ұстап кетті деп бұрын құтыртқасын енді ол қысқырған шайын қалай аласың мүмкін емес та сосын ойладым ол жерде қазір маған өмір сүруге мүмкін емес көрдің ба енді қазір мен дәрежем көтерілген сайын мына жерде өзіме өзім бір рахат жер болсын әйтеуір алла тағаланың маған достығы бұл да бір нығметі ғой мен қазір қандай неғылыммен мына өз отбасымды аналарды олармен бірге өмір сүре алмаймын міне шәкәрім атамыздың яссауи бабамыздың мына неден қашқаны мына ақылмен де байланысты ғой аналар төмен тұр ма енді ананың бәрі саған зиян болады да кез келген нәрседен ібіс сені аңдиды міндетті түрде сенің қолыңа тамақ ішпе сенің қасығыңды ұстап қояды нені ұстап қояды оны қаншаң қалып жүресің деп осындай жағдай болады вообще полностью мен қазір уже полностью өзіммен алып жүретін болдым қасығым жұмыс сосын мен бұрын шайдемде не қылатынмын шайден мысалы дұздан неғып қояды да сондықтан маған аталар айтты дұз мен шайыңды өзіңмен алып жүресің деді да көрдің алла ұстап неғып иісі неғып дұзға неғып кетеді дұзға шайға сосын онан да неғып мен пакетке шайды неғылатын болдым сонымен неғыламын сосын қызылорда әйтеуір бір әйел бар қолынан тамақ ішетін әйтеуір қызылорда барғанда еркін соның өзін тексеріп көріп неге түстім ғой ай осының тап таза ғой деп қамшылап қойып ішіп көрейінші дедім ішіп көрдім мінекей өліп қалды ішімнен қайта қайта ол әжетхана өзім менің үйім болып қалады ол кезде жүгіремін деп жүрмей көрді сосын енді ондай жағдай қиындыққа түскеннен кейін өзімді өзімге бір қастандығым жоқ қой мен бір әдейі істеп жүргендей боламын да әдейі істемеймін мен амал жоқ істеймін да соны ән азы құндай алып жатқан аурумын мен сондай аурумын бұл жақсы ауру ғой бұл болашағы бар ауру былайша айтқанда енді сен де сондай болуың керек сосын сен осындай неңе қарасаң алла тағала сондай әйел саған әкеп қосады тағы қазір сөйтіп неғып жүрген ол сондықтан сен оның баласы бар ма басқасы бар ма қарама аянмен көрсете ма сол сенің тағдырың яғни сенің ана ар жағында тұрған қауым әруақтар отырады бұл жердегі ата жолындағы несі бұл жерде ана артынан әруақтар бір бірімен делады көрдің ба құда деген мың жылдық дейді ана бір бірін шарттасады бірін қуат алмасады қазіргі неғым сол осыны меңгеру керек қалай да өзің тұқымыңа көбірек сол құдалықты жинап кету керек та қалғанын ертең өміріне өтесің кейін түсінеді баланы әйтпесе әйелдердің бәрі қазір неғып кеткен оған кекшілдігі бар несі бар шайтандық қызғанышы бар істетпейді ешқашан да а бірақ еркектер соны қарсы жасау керек болмаса тұқымымыз құриды сен әйел болып тұқым құриды демайды ол бүгінгі дүние мына тұрған не деген масқара дейді да бәрі солай ойлайды қазір еркектер де солай ойлайды ал оның ар жағында құдайдың несі бар әркімге беретіндей оған жоқ біз түбі соған келеміз ғой оған да келеміз енді 5-6 жылда қазақ халқы соған өзі келеді өзі біз ана текті тазарту номадтық нәрсе өмірге келтіру осыған келеді қайда барады мына ел биліктер міне енді ол ел биліктің бәріне түс аян көрсете бастайды ана балаңды алам қатынды алам мынаны істемесең құрисың дейді я болмаса өзі түсіне ма соны ау түсіне ма соны түсінбей ақ қойсын бәрі түсінбей ақ қойсын көбісі түсінбейді қаршығады ол болады ғой қорқыныш басса ертең көресің ана пәленшенің немересі қайтыс болып кетті анауын кетті назарбаевтың анауысы өліп қалыпты деген сияқты ғой шығады ертең ол құдайға не істейсің сенің оны сенің ақшаң сенің патшалығың құдайға түк емес алып қоямын десең өзіңді жаныңды алып кетеді міне осындай басталады ал көр міне ал көр байлығыңмен сенің ғана байлығыңды ұстай мына балаға беремін деп жатқан балаңды жүрегін тоқтатады да алып кетеді құдай оны түр қазір ойнап жатқан жоқ бұлар кәдімгі отпен ойнап отыр ғой біздің ел билігіміз де мына білімді қауымда бұлар отпен ойнап жатқан шаруасы жоқ атыңды қазақшалы деп мәңгі түкке неғылады ертең соның бәрін бір бір баладан береді ал соған ал мына қазақшалы ана опталдың ба сені мынан аламын дейді құдай соны айтып жатыр ғой ана қара балаңды қара нәрсемен жалғанып кетеді сосын ертең тағдырың түнделіп бара жатқансың балаңды алып кетеді тазартуға болды о неге құдай өзі берген жанды өзі алады ғой жанын алып кетеді ал осыны түсініп жатқан жоқ та бәрі осылай бір бәрі керемет болып кетеміз деп әлі соғысып жатыр да бұл алтынай мына 100 мың ғана қазақ қалады деген осы екен да мен сөйтіп таңқаламын сонда қаншама миллион қазақтан 100 ақ мың қазақ қала ма деп осы 100 ақ мың қазақ қалады дейді
тек сақты. Бәрі қылып қалмайды ғой. Бірақ бәріне тағы да сондай түседі. Біреу екі шатырдан кейін жоғалады. Біреу тағы 4-5 адам келеді. Бәрі тағылар қиғатты орнына келіп отырады. Орнына сенің ұрпағың басып отырады. Сол 100 мыңның ұрпағы мынаны тарайды бәрі. Мысалы Бәйдібек атаның қаншама ұры ел тарады. Солай таратады да. Мысалы сен намазға жалғандың ба, ертең сенің 5-6 ұрулы ел тарайды. 10 шақты ұрулы ел тарайды. Қосайып аты 70 жасқа келіп, неғылды қарым қаншама ұрымды ел тарады. Сол сияқты таратады қайттан. Аңыр қысқара беріп, қысқара беріп, кейінде енді бір 200-300 жылдан кейін, сонда ана 100 мың адамның ғана несі қалады да. Әлем солар жайлайды. Қалғандарын бәрі өзгереді. Аңыр соған қайттан ұрпақ болып келеді. Сондықтан бұларды не ғой, ертең сол мына құрғанды, нәсілдер жойылғанда, ертең сенің ұрпағың болып келеді. Бір қазақтың бір не ғой, ондан бәрі жоғалып кетпейді. Ертең ол ана неміс, я кәріс, Қытайға кетіп қалмаса, сенің ұрпағың болып қайттан келеді. Ол болып келеді, қыз болып келеді. Ерің сосын ол сенің ұрпағың болып келсе, ертең сен соның баласы болып келесің қайтын өмірге. Бұл бір-біріміздің неміз ғой. Осыны бірақ түсініп жатқан жоқ мына реинкарнация деген, ой, ол буддалықты жұрттың бәрін қорқынышқа салып та, қазір мына осы масхаб терроризм болып жатқан қазір ақпарат тұр да. Елбілік ана дін министрі қазір терроризмді қостап жатқан. Біздің елбасымыз терроризмді өзі сол егіп отқан рухани жаңғыру деп отқан. Бұл біздің мына философтар мұның бәрі қате. Сол елбектердің бар философия мектебін өткендер ғой. Соның бәрінен кәдімгі ғалымдық қорғап алғандар. Осы анау ол тұрған Қарифолла есімі анау кім деп сол философтар бәрі құртып отқан. Олар осылар сөз түзудімен айналысу керек, керісінше сөзді бүлдірумен айналысты. Мына психологтар шашы жайып жіберіп, мен жан сақтаймын деп дәрігер. Психология ем жазып жатыр қазір міне. Психология одан қайтын Абай шәкәрімде тұр да. Философия Абайда тұр, психология шәкәрім атамызда тұр. Соның екеуін жауып қайтадан тағы жаздырып жатыр. Міне ата жолында. Ертең бәрі соны біз әлемге таратамыз. Сосын анау бір ретінде мен көріп қалдым, ютубтан түсіріпті біреу жіберіпті, біреу түсіріп алған ғой. Иә. Құлмұхаммед сөйлеп отыр, қасында біреулер бар. Сол айтып отыр, мынау қазіргі дейді, мынау нелерді айтып отыр, осы масхабшыларды, имамдарды өзі теріс бағыт қойып қойды. Неге дейді, анау Атырау жақта дейді, сол бір бекетке барып, анау нелер тазарып келіп отыр дейді солар дейді. Өзі адам жолына түсіп отыр дейді қайтадан. Енді қарашы, 200 жыл деген сол Құлмұхаммед менің ата жолым ақиқат бастауымды кінігілергендерге тапсырып, ана дүкендерге қойып тұрған ғой саған, соны лақтыртқан сол. Сол Құлмұхаммед Құзылардағы әкім болып тұрған кезде бата түсті. Ана соның ісіне ана сыр бойының айлақтары көптен нақты жүріп етегімен қағып алады деген. Сол Құлмұхаммед қасындағы адамдар өліп қалып, бұнамен алып қалды әруақтан. Сол Құлмұхаммед ата жолын күнделікті телевизорден, мына көгілдір терезеден күнделікті Құзылардағы несін қосып кетіп қалсаң өзінің арнасы бар. Ана бәрі мына аққулар өйтіп жатыр, қатты тонап жатыр деп қалған. Сол құлқына сонан кейін оны құтқарған елбасы түсінді. Ана жақ сыр бойында қалса, бұны құртады деп. Соны алып кетті анадан құлағаннан кейін. Енді көрдің ба анау? Дұрыс қой, бірақ енді оны айтсын, енді бірақ ол болмыз. Ол ашықтан ашық күнәсін мойындау керек еді да. Сыр бойына барып, мен осындай дұрыс істемедім. Әруақ осындай мен кезінде әкім болған кезде мен осындай жасадым деп сол ас беріп не алса кешір етті ана әулиелер. Өзі барып соның ең болмаса бір әулиенің басын түзеуге қаражатын алды. Ата жолына қаражатын сонда ғана кешіріп етті. Ал болмаса енді қазір көрінгі ана рухани жаңғыру деп елбасы айтып еді, бұл Құлмұхаммед керемет болып шыға алды. Мен ана төренің ұрпағы, қожаның ұрпағымын деп. Қожа әулие атаның басында жүр сосын. Иә, тұр ғой енді. Осылай көбейіп кетем тұрған мынау әруақты мазақ қылған бар, ертең бәрі солардың әруақшыл болып анау ол әулиелер жағалап кетеді. Бірақ тағдырында тұр ғой ана 200 жылдық. Ол ертең балдарына жүк болады, оның шаруасында жоқ. Ертең балдардың бәрі осыны Құдай бәрі есебін береді. Оны түсініп жатқан жоқ. Бәрі қазір әртіс бәрі өзгере салады. Сол ана әртіс деп жүргенбіз, Мұхтар Шаханов әртіс ата жолына келді. Батаны тыңдады. Неге сол не қылмады енді? Ал қазақ ана тілін болса, неге тіл дегенді болса, бата деген тұр ғой, тілдің нағыз бұлағы. Соны неге шақанып неге не қылмады? Ей, біздің ол қалай деу керек еді? Ей, батамызда тіліміздің шырайы, мына ақбұна шығарып алды, осын зерттейік деп не айтты? Өзі қашып кетті. Ту бар Түркияға барып жүрегіне ота жасатып келді. Ой, арақ деген не ол шүбе болады деп. Енді қазір 5 уақыт намаз оқимын деп қанды. Жалаңбас жүрген қаяқтағы намаз отыр. Бәрі намаз. Жалаңбас сенің Ясауи бабамыз айтып тұр ғой. Ақынсың сен. Сен Құдайға жақынсың. Ясауи баба айтып тұр мінекей. Жазып кетті. Оны жалаңбас оқыған намаз ақыл болады деп тұр. Енді сол бірақ ауыз сөзіңе Құран тұр ғой.
Құран, сәні деп тұрген Құран деп тұр. Соны, соны қазақтың өтірген ақындар жазуса, мына тұрған солар орындамайды. Сол ястауы отыр, Абайға қаршығы отыр елбасымыз. Абайын кімді? Мен өзі анау прагматизм арқылы мен, анау неңді зерде арқылы мен қалыпты сана беремді. Осын бәрі өтірік қой ертең оның қазір осын өзі кезі тірі кезінде түзілмейтін болса ертең өлгеннен кейін бәрі оның бәрі жастар ертең көрінбе түкіреді ғой. Ертең біз оны қорғай алмаймыз, астананы салып еттіп шырылдаймыз ертең оны. Сенде айттыңдар оны артынан деп. Өлгеннен кейін артынан көрінбе, өлінің артынан жаман сөз айтып болды ғой, қанша дегенмен көтереді ғой халықты деп сөйтіп ертең біз қорғайтын. Оны түсініп отқан жоқ қой. Оны түсініп отқан жоқ. Ол қазір бір өлмейтіндей болып отыр да, бессмертный кащей болып қалды. Бұл бүлімді ойлау керек қой. Соған осы халық біздің халықтың арасында шығып, халыққа жақындау керек қой оны. Ана ақ орданың шығу теориясынан қарап, бұл заң шығармай. Міне осында қандай жауап. Ал оны сондайға мәжбүрлеп отырған кімдер? Анау Шаңғытбаев деген шықты ғалыммен латын таңбасын алсақ біз керемет боламыз. Соны алыптар етті кәдімгі осы қияметтің өзіне сол себеп болып жатыр. Анау отырған кез жазбаның бабамыздан ардан ажыратып алды үннен. Латын мен ақтың жазуында соның өзі күмән. Құдайға деген қарсылық. Өйткені Құдай үкім шығарып қойды. Сендердің таңбаларың мына кер таңбасына керлейді деп. Құдай айтты болды. Ал оны соны өздері Құдайды тыңдау не білмейді, хабарын алу керек. Құдай айтса сен оны білмейді. Ал не қылған бұл мәңгүттердің бәрі анау жазушылар қоғам басқарып отыр қазір. Атын қазақшалап алдым дегендер. Міне осы біздің қасіретіміз сонда тұр. Бұлардың бәрі қандығымыз қоғам осыны білдіріп отыр. Ебіліктен көрінеді. Бүкіл жемқорлық та осы ғалымдардан тұр да. Олар сақты 10 мың доллар профессорлық, 5 мың доллар кандидат, соның бәрі солар қазір енді қалай да анаусын айырмау керек. Жалған ғылым. Сонан кейін барып ішкілмен ғылымда боламыз дегеннің несі сонан шығып отыр. Өйткені олар онысын айырып қалайын деп отыр. Ғылым деген адамдық, ғылым деген әр нәрсенің қадірін білу деген Құранда тұр ғой. Сендер Алланың қадірле алмадыңдар, сондықтан мен сендерді анау неғыламды жерді бүктейді деген. Сондай тұр ғой. Қадір деген деген ғылым деген не нәрсенің қадірі. Мына ол ғылым деген қадір деген философияда тұр. Ана бірдеңе айтсаң да, ана философиясы ой не дейсің ғой. Ойдан пайда болады. Сонда біз әр нәрсенің ішінде Алланың салған өзінің ойы бар. Оны айтқанда тұрған сол жобасы тұр да, қадірі тұр. Ал сол қадір ойы Мұхаммед пайғамбарға келді. Яғни адамзатты осындай кемел даналыққа жеткізем деген Алланың ойы Мұхаммед болып өмірге келді. Міне кемел даналық, қадір. Мұхаммед пайғамбардың қадірі ғой. Сондықтан біз не нәрсенің де сол адамдыққа деген ғылым деген сол. Ол жасы түс. Қадіріне жетуіміз керек. Ата жолының қадірін, батаның қадірін, бәрінің қадірін, ақмақсылық қадірін бәрін құртып жатқан кімдер? Өзіміз бәрін ойлау. Біз қадірсіздікке жалатын болдық, осындай жағдай болады. Бұны қанша айтқанын шамал ғана адамдар түсіп жатыр. Бірақ аман жоқ ана тарата беру керек, тарата беру керек, айта беру керек, тама берсе тама бір тас жарады дейді. Бірін болса бірін анау өзі оянатар екен. Оннан бірі. Сондықтан ағынды ма көп ұзатпай алып кет. Өзіңе көмек болады. Енді мен бір мақсатым қазір келіп көбісі шыдамай кетеді да. Ана арада азғындар түседі, не шайтанға ықпалы не келеді. Мына еркектік көбісіне қуан, еркектерге қуанамын, бірақ көбісі шыдамайды. Енді сен соны көрге саған керек жоқ. Сен мені маған қарқылмай ақ қой, осы ал не қылмай ақ қой, осы ата жолын көрем. Сен өзің ана ата әруақтарына шырылдап жатқан соған махаббатыңды қалай көтеремін деп. Бар нәрсені әруақ көтереді соған не қыл. Ақшаңды тап, қатын құран шығын, соны тек ата бабаңның әруағын көтерші, жеті атаңды көтерші, болды. Сонан кейін сосын көресің, алла өзі салат жоғасын береді. Ағаң да сол, әуелі өзің бақытты болыңдар. Сосын барып жұртты бақытты қыласыңдар. Әне ана бақытсыз, өзі бақытсыз ғана жесір қатындар, не көтін ашқандар жүр, жұртты бақытты қыласыңдар, атап апарамын деп. Ол бақыттар адамдар арқылы бақытты. Мұхаммед пайғамбарымыздың өзі бақытты болды, сондай деп, сонан кейін исламды бір адам арқылы. Абай атамыз бақытсыз болған жоқ. Бақытты болды, ғылымды берді. Соның бәрін сосын Абай атамыз арқылы осындай нені бізге қалдырды. Бұл бәрі айналып келген Құдайды таңдаған, Құдай жақын Құдайдың құлы болғандан бұл бақытсыз емес. Мейлі қандай болмасын. Біз оны тек дүниемен үшін өлшейміз. Оның арты қандай бақыт керек сөз артында өлмейтін әскерім сөзім қалады деген. Мен сол қалу керек. Біздің ата бабаларымыздан қалған сөз ғой көрсіз қазір сол бақыт қой бізге сол сөз. Сөзді дұрыстауымыз керек. Сөзді қазір бата деген сол атамыздан қалған сөйленген сөздер ғой. Соны біз қазір оны неше түрлі бүлдіріп жатырмыз. Әлі бар жаңа мына
жазам мына екінші қамшыдан кейін өткен не болады, үшінші қамшыдан кейін өткен болады, осының бәрін талқылаймыз. Ертең осы біреуін, осы қамшының бәрі біткеннен кейін тағы да осындай деп сұхбат құрамыз. Ал енді ай, не жаздың, не жағдай болды деп. Сосын бар екінші қамшы өткеннен кейін тағы соны сол сен арқылы өзің сияқты көріп тұрдың. Сосын тағы қандай салған саған хикмет көрсетеді. Міне қандай не көреді, оны да айтып отырасың, айтатын айтатын сол халыққа жеткізі. Мінекей кімнен көріңдер, жаңағы кенжебайдан үлгі алыңдар. Мінекей көп қой сен сияқты іздеп жүргендер. Көп жарайды, осымен енді доғарайық.